Ереуілде тұрғанымызға 58 күн болды. Қазақстан Республикасы президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Тоқаев мырза. Еліміздің президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың сұрайтын жеке меншіктің зардабын көргендіктен болашағымыздың жарқын, тұрақты болуын тілеймін. Ассаламу алейкум. Бүгін 08.02.2024 жыл. Қазақстан Республика президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевқа және Маңғыстау облысы әкіміне Нұрлан Ноғаевқа, Жаңаөзен қаласы әкімін Қосуақ Айбекке және жақында тағайындалған премьер-министрге Олжас Бектеновке үндеу. Жаңаөзен қаласының жұмыссыз азамат және азаматшалары жұмыс сұрау мақсатында ереуіліміз жалғасуда. Біздің тұрғанымызға 02.02.2024-тен бері тұрмыз. Талаптарымыз орындалмады. Біздің талабымыз өзен мұнайға және оған тиісті мекемелерден тұрақты жұмысқа орналастыруды сұраймыз. Біздің талаптарымыз орындалсын. Орындалсын ба, ғайы? Орындалсын! Облыстың әкімі Ноғаев Нұрланға, Жаңаөзен қаласының әкімі Әлібек Қосбаевқа үндеу. Біздер Жаңаөзен қаласының бір топ жұмыссыз азаматтары, азаматшалары қазіргі таңда тұрақты жұмыс ұсынылған соң бейбіт ереуіл жалғасуды. Біздің талабымыз тұрақты жұмыс орнымен қамту. Жергілікті билік біздің мәселемізді шешуге қауқарсыз. Біздің талабымыз осы талаптар орындалсын. Талап етеміз бе? Талап етеміз бе? Талап етеміз бе? Талап етеміз. Ассаламу алейкум қазақ елі. Мына біз Бейнеу жол дистанциясы Саютөс елді мекенінде Саютөс 7 перегонында жұмыс жасап жатырмыз. Мына 168-ші километрде бүгін 6 ақпан 2024 жыл. Мына темір жолшылардың айлық жалақысы аздығына байланысты Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, Нұрлан Сауранбай осы темір жолшылардың айлығын 100%-ға көтеруді сұраймыз. Енді жағдай мынау. Жеріміз міне, балшық, бас грязный. Жағдай жұмыс ауыр. Денсаулық кетіп жатыр. Жоғарыда тұрған көкелер. Құлақтарыңа алтын сырға. Осы темір жолшылардың жағдайын жасауларын сұраймыз. Міне Путейсердің будкасы, Қазақстан темір жолы. Жылынатын будкасының. Чотмин Карлайна, техпарк. Условия осы. Ассаламу алейкум қазақ елі. Біз мына Бейнеу жол дистанциясының Саютөс елді мекенінде 7 Саютөс перегоны 158-ші километр. Мына біздің бөткілеріміздің қазіргі қара мына жағдайларына түрлеріне. Кеше кеткен пішіміз орнынан кетті. Бақтыгерейіп бар, Алихан Смайлов бар орнынан кеткен. Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев бар. Сауранбай бар. Осы бөткілерге неше бір миллиард бөлініп жатыр дейсіңдер сендер. Мынау жағдайымыз. Мына бетонның үстінде отыр. Біздің айлық жалақыларымызды көтеріңдер 100%-ға. Сосын темір жолшының жағдайын жасаңыз. Жалпы мынау не мынау? Қазақстан дейді. Қазақстан темір жолы дейді. Қазақстан темір жолы батыс Қытай, батыс Еуропа үлкендік транспортный жол. Ал біздің қазақтың азаматтарының әр үйдің
президенттерінің қазақ халқының көріп отқан жағдайы мынау. А сендер үшін қалай сонда біздің өміріміз бес тиын ба? Біздің жағдайымызға үңіліңдер. Давай біздің айлық жалақымызды көтеріңдер 100%-ға. Жағдайымыз жасаңдар. Құлақтарың алдын тыға.